Сәлем, достар! Менің атым Дэш Найт, және де бүгін біз Skywars ойнайтын боламыз. Иә, достар, және де бүгін мен бірінші рет Skywars ойнадым. Сол үшін қатеге көп кетіп жатса, кешірім сұраймын, достар. Және де көбірек осындай Skywars'тан ойындар шықсын десеңіздер, лайк басып кетіңіздер. Ал мен видеома кеттім. Достар, біздің ойынымыз келіп жетті. Картаның аты Шайыр, және де так қазір затащить кетемін деп ойлаймын. Так, және де қазір бізде заттар бар, достар, иә, бірақ заттар өте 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 жаман. Неге осындай заттар түсіп жатыр? Ема, достар, мен қазір қалай ойнаймын, пипец, достар. Так, ема, давайте кеттік тез тез мына балаға барайық. Өлтіру үшін, так. Жоқ па не мында? Ема, достар, мында ол бала жоқ екен. А, все. Все, бізде күшті заттар бар. Так, және де қазір біз кейін қазір үшінші сундук ақтарамыз, так. Керек емес мынау. Аха, бірдей екен, достар. Және де қазір кеттік, давайте мына балаға барайық. Так, походу, ага, артынан біреу келе жатыр десем, ешкім келе жатқан жоқ екен. Так, давайте мына баланы тез тез өлтіріп кетейік, достар. Бір килл, бір килл. Все, уже бір килл бар. Так, ода ешқандай қылыш жоқ болыпты. Так, давайте енді мына балаға барамыз ба, білмейтінмін. Ема, достар, мына менде бұрында осындай скин болатын. Так. Давайте тез, тез, блин, ақырындап ана жаққа қарай бара берейік. Так, давайте тез тез ақырындап. Бірақ тез тез, бірақ ақырындап. Опа, опа, достар, адамдар, адамдар. Так, давайте скидывать етіп көрейік, достар. Ой, сәлем, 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 братан. Сәлем. Ема, оқтар бітіп қалды, достар, оқтар бітіп қалды. Так, давай, ол маған атады қазір. Так, давай мына жақты жауып тастайық. Сәлем, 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 сәлем. Так, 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 блин, достар. Ема, достар, затащил, достар, бітті. Все, минус, достар, минус кат. Все, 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 достар, рахмет. Кеттік екінші картаға. Міне, достар, біздің екінші ойынымыз келіп жетті. Так, катканың аты Onion Ring. Достар, және де қазір затащить кетемін деп ойлаймын. Так, міне біздің екінші сундугымыз. Что-то кішкене қорықтым, достар, иә. Негізінде уже екінші күн түсіре алмай жатырмын, бірақ екінші күн түсіре алмағанмын. Сіздер бағана көрген бірінші картаңыз, ол сразу екінші күні осы. Мынау уже екінші күнде, достар, иә, қазір. Так, и екінші күні түсіріп бастадым, и сразу түсіріп кеттім, достар. То есть бағанағы катка уже келесі күннің бірінші попыткасынан түсірілген деген сөз. Блин, менде блок жоқ, давайте бүйте салайық. Достар, неге мен екінші катка түсіре бастадым? Себебі мен вообще бір катка түсіремін деп ойлағанмын, бірақ не, мен бір катка түсіріп жаттым да, бағанағы частьта ештеңке айтпадым просто. И қазір мына оның бәрін мұнда айтып көремін. Так, және де так, так, керек емес заттар мынау. Хотя мынаны ала салуға болады, достар, иә. Менің айтайын дегенім ол менде жаңа скин, достар, сіздер көрген шығарсыздар, көріп байқаған шығарсыздар. Так, байқамасаңыздар, енді ғана айттым. Және де, так, және де ол скинді жасаған адам менмін, достар, және де, так, опа, поножи, нормально, нормально, как раз поножи жоқ болып тұрған. Так, менде әлі 0 килл и 7 адам қалды. Так, давайте тез тез. Плюс, опа, опа, смотрите, достар, лут, лут жатыр мында. Так, давайте киініп алайық до конца. И қазір пока что ешкім келе жатқан жоқ. Так, давайте, смотрите, мында сундук жатыр. Так, давайте мынаны алсақ. Нет, мынаны алсақ. Достар, давайте. Қазір мен тащить етемін деп ойлаймын. Бірақ маған бір садақ болса, күшті болушы еді, әдемі болушы еді, прям четко. Так, сәлем, досым, бізде төрт адам қалды, бірақ мен әлі ешқандай килл жасамадым. Так, ана жақта біреуді көріп тұрмын. Так, ол мында ТП жасады екінші жаққа. Так, и опа, давайте мынаны алсақ, онда отдача күштірек болу керек, себебі типа бізге келе жатқан кезде жақсы ұратын боламыз. Так, в общем-то, біздің темамыз ол, біздің темамыз сол бол. Так, біздің темамыз ол менің скинім, және де, достар, сіздер айтып кеткендей, менде жаңа скин, және де ол скинді жасаған адам менмін. И блин, сіздер де осындай скин ала аласыздар, мен де сіздерге осындай скин жасап бере аламын. Просто ол скин бесплатный болады да, содан кейін платный болады, иә. Қазірге ол бесплатный. Так, пиздец, рот закрой. Реально воняет, достар. Пиздец, ана жақта не жестко болып жатыр чатта. Так, үш адам қалды. И мен ешқайсысын көріп тұрған жоқпын. Походу, аналар тим, достар, походу, тим. Так, әні, әні, біреуін көрдім, біреуін көрдім. Сәлем. Так, екіншісі қайда екенін білмеймін. Так, қазір мынаған барамыз, достар, и отдача мечпен ұрып көреміз. Так, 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 сол бол. Сол бол, достар, екі килл. И және де қазір сундуктар обновлены дейді. Так, аха, и үшінші адамды ана жақта көріп тұрмын. Және де қазір сол балаға келіп өлтіріп жібереміз, достар, иә. Так, давай атайық мынаны, атайық. Давайте өтіріктен қашқандай жасаймыз, типа. Бірақ негізінде қашпаймыз ешқайда. Негізінде қашамыз, бірақ қорықпаймыз. В общем-то. Ана бала бізге келу керек қазір. Так, ана бала қайда? Походу, а, әні жүр екен, достар, ол. Ол әлі сол жақта тұр. Так. Достар, екі килл. В общем, мен айтқандай, скинді мен бесплатно жасайтын боламын, бірақ қазірге ол платный скиндар. Так, достар, иә. Және де ой, точнее, қазірге бесплатный, потом платный жасаймын, в общем-то. Ана баланы өлтіріп кетеміз ба деп тұрмын, бірақ мен қорқып тұрмын что-то, өйткені себебі біз эндерперл лақтырсақ, қазір жетпей қаламын деп тұрмын. Так, достар, и все, изи, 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 достар. Минус. Осы, достар, осылай енді, осылай. Пока.